Басақпараттық арна өзімісін жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей. Армысыздар. Жыл басынан бері елде тұрмыстық техника өндірісі 3,8 есеге өсті. Атап айтқанда Алматы қаласында Xiaomi теледидарларын құрастырып шығару зауыты іске қосылды. Түркістанда коммерциялық таңғасқыштарды құрастыру жоспарланып отыр. Сондай оңсы Кореяның Samsung Electronics, Қытайдың HKC компанияларымен келіссөздер жүріп жатыр. Болашақта машина жасау саласының өндірісін 2 есеге арттыру көзделген. Бұл жайында өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев үкімет отырысында баяндады. Отандық өңдеу өнеркәсібін дамыту жайында үкіметте жүрген әріптесімнен сұрап білейік. Рухани, қайырлы күн. Тағы қандай жаңа кәсіпорындар іске қосылады? Қайырлы күн, Жанар, көп рахмет. Я жаңа жобаларға қазір рет-ретімен тоқталайын. Алдымен бүгінгі үкімет отырысында күн тәртібінен тыс қаралған мәселені атап өтейін. Премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев бұл өңірлердегі су тасқынынан кейінгі қайта қалпына келтіру жұмыстарының ахуалы жайында баяндады. Премьер-министр Олжас Бектенов зардап шеккен тұрғындардың мүлкін бағалау келтірілген залалдың мөлшерін бағалау жұмыстарын осы аптаның соңына дейін аяқтауды тапсырды. Және үкімет басшысы азаматтарымыздың қиын жағдайына түсіністікпен және жан жақты қарауларыңызды тапсырам деді. Жұмыстарды кешіктірмей барынша тездету керек деп атап өтті. Одан кейін күн тәртібіндегі тақырыпқа тоқталайын. Негізгі тақырып бойынша өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев өзінің жоспарларын баяндады. Негізгі көрсеткіштерді айтайын, биылғы 4 айда өңдеу өнеркәсіп 5,2% өскен, оның ішінде металлургия саласында 5,1% өсім бар. Бұл 1 миллион тонна шойын өңделген екен. Одан кейін автокөлік өндірісі 8,6% ұлғайып отыр, 46 мың дана көлік шығарылған екен 4 айда. Ал жылдың соңына дейін жалпы биыл 160 мың дана автокөлік шығару жоспарланып отыр. Химия өнеркәсібі де 6% өскен. Жыл соңына дейін KPI полипропилен зауыты өзінің толық жобалық қуаттылығына көшет деген жоспар бар екенін айтты. Сондай-ақ министр Шарлапаев өсімі баяу байқалып отқан салаларға да тоқталды. Бұл тоқыма және былғары өнімдерінің өндірісі баяуланған сәл. Ал биыл жалпы жеңіл өнеркәсіп саласында 12 инвестициялық жоба іске асырылады. Бұл 720 жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді деді. Бұл қандай жобалар екеніне тоқтала кетейін. Мысалы, Ақтөбе облысында жүнді өңдеу арқылы құрылыс материалдарын шығаратын зауыт ашылады екен. Бұл Қазфилтек кәсіпорны. Сондай-ақ Шымкент қаласында шұлық шығаратын Балаби текстиль, аяқ киім өндіретін Наппа зауыттарын атап өтуге болады. Сондай-ақ құрылыс материалдарының өндірісінде дәл қазір айтарлықтай өсім байқалмайды. Дегенмен министр алдағы уақытта жайлы мектеп ұлттық жобасын іске асыру және өңірлердегі су тасқынынан кейінгі қалта қалпына келтіру бойынша құрылыс жұмыстарының есебінен ішкі нарықтағы құрылыс саласындағы өсімді айтарлықтай еселейміз деген жоспармен бөлісті. Құрылыс материалдарының ішкі нарығы қазір айта кететін болсақ, біздің өнімдермен біз 68% қамтып отыр екенбіз ішкі нарықты. Бізде мысалы бетон, құрғақ қоспалар және цемент сияқты өнімдер шығарылады. Базалық материалдардың қажеттілігін біз өзіміздің ішкі нарықта толық қамтып отырмыз деді. Ал дегенмен де әрлеу материалдарының өндірісі бізде әлі де жолға қойылмаған екен. Жылдың соңына дейін Техноликоль Қазақстан жылу оқшаулағыш материалдарын шығару кәсіпорны керамикалық плиталар, цемент өндірісі бойынша ірі жобаларды іске қосу көзделіп отыр. Одан кейін министр арнайы экономикалық аймақтар, шағын өнеркәсіптік аймақтарды дамыту жайындағы жоспарлармен бөлісті. Одан кейін жалпы биыл елімізде 1,5 триллион теңге сомаға жалпы инвестициялық жобалардың пулы 180 жоба іріктеліп алынған екен. Осы жобалар тиісті деңгейде іске асатын болса, елімізде 18 мыңға жуық тұрақты жұмыс орнын құруға мүмкіндік болады. Одан кейін осы отырыста тақырыпқа қатысты энергетика министрлігі ауыл шаруашылық және фармацевтика салаларындағы өңдеу салаларын дамыту жайында баяндамалар тыңдалды. Ол жайында сіздерге алдағы эфирлерде ақпарат беретін боламыз. Рухани, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, үкімет үйінен бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Рухани Асқар болатын. Жалғастырайық.
Таразда 11 инвестициялық жоба басталмай жатып тоқтады. Бүткені осы зауыттар салынатын индустриалдық аймақта ешқандай инфрақұрылым жоқ. Шетелдік билік инвесторларға жерді беруін берген, бірақ құрылысты бастауға ол жерде не жарық, не су жоқ. Мәселе енді қашан шешілет? Тілшіміз Мерей Байы анықтап көрді. Мына тыңайтқыш зауыты жыл басында ашылып, 40 адамды жұмыспен қамтуы тиіс еді. Сөйтіп, жылына 9000 тонна өнім шығару жоспарланған. Ал қасындағы бос жерге инвесторлар тігін фабрикасын саламыз деп жоспар құрған бастапқыда құрылыс қарқында жүргенімен инфрақұрылымның жоқтығынан жарты жолдан тоқтап қалды. Айнур Тастанова 2022 жылы өзбекстандық инвесторлармен бірігіп Тараздан қос зауыттың құрылысын бастады. Жергілікті билік 265 миллион теңгенің жобасын арнап, индустриялық аймақтан 2 гектар жер берген. Бірақ әкімдік бөлген жердің бір бөлігі қызыл аймаққа түсіп, жарты гектарын қайтарып алады. Бұл мәселенің басығына инвесторларды қолдау орталығы зауыт салынса инфрақұрылыммен қамтимыз деп мәлімдеген. Бірақ оның бірі жоқ. Алғашқы уақытта инфрақұрылым барлығы бізге беріледі деп айтылды. Сол себепті біз құрылысты бастап кеттік. 100 миллионға жуық қаржы салынды. Біз 2024 жылдың март айында ашылуымыз керек етін. Бірақ инфрақұрылым жоқтығынан біздің жұмысымыз тоқтап тұр. Осында үлкен тігін цехті қолдау керек мемлекет. Бұндай біздің Таразда жоқтың қасы. Инвесторлар жұмысын жалғастыру үшін газды өз қаржысына тартуға мәжбүр болған. Сөйтіп жауаптылар табиғи газға қосылу үшін бір шақырым жердегі орталықтандырылған жүйеге рұқсат берген. Бір қызығы, негізгі желге қосылар кезде бүкіл қала көгілдір отыннан бір сәтке ажырауы тиіс екен. Бұл кәсіпкер үшін қымбат болғандықтан прокуратураға шағымданады. Ал қадағалаушы орган өкілдері 260 метр жердегі газ желісіне еш қиындықсыз қосылуға болатынын анықтаған. Газ құбырын нүктесін, қосу нүктесін жақындатқызу салдарынан 7 миллион теңгеге қаражаттарын үнемдеді. Екінші мәселе прокуратураның араласуымен олардың жер учаскелерін біз проблемаларын шешіп, қадағалау акциясы нәтижесімен әкімдіктің бір сотруднигі жазаға тартылды. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының мамандары мәселенің барын растап отыр. Қала аумағындағы зауыттарға арналған 186 гектарлық индустриялық аймақ бар. Бірақ еш жеріне инфрақұрылым тартылмаған дейді жауаптылар. Проектная сметная документация бітті. Заключение экспертизы бітті. Алынды, положительный шықты. Бүгінгі күнде управление строительства заказчик болып, бюджетная заявка республикаға дайындап жатыр. Құдай қаласа отырмыз, осы жылдың аяғына или келесі жылға дейін шешіледі шығар деп отыр. Нақты десе, проектная документация бітті. Уже 50% жұмыс бітілді деген сөз. Бүгінде инфрақұрылым болмай 11 инвестордың жобасы тоқтап тұр, ал индустриялық аймақтың бар аумағына коммуналдық желілерді тарту үшін 8 миллиард теңге қажет. Қаржы биыл бөлінсе, жауаптылар жаңа жобаларға су, кәріз, жарық, газ бен жол, тіпті интернетіне дейін тартып бермек. Мерей Байет, Бақытжан Бапаев, Тараз, 24 KZ. Шығыс Қазақстан облысында апатты жағдайда тұрған көпір жөнделеді. Бұған республикалық бюджеттің қаржы бөлінеді. Ал көпірдің өзі әбден ескіріп, көлік бір шетімен ғана қатынайды. Енді оның орнына жаңасын салу жоспарланған. Көпірден өту үшін көліктер осылай ұзын сонар кептелісте тұрады. Бағдаршамның жасыл түсі жанғанда тек 30 шақты автокөлік арғы бетке өтіп үлгереді. Ол үшін құрлы жолдан өту өте ыңғайсыз дейді жүргізушілер. Қазір бетім болсын жөндеп қойды ғой, көктемде мүлде жүре алмайтынбыз. Жүргізушілердің бәрі бағдаршамды алып тастау керек деп санайды. Кептелістің салдарынан көпірге үлкен салмақ түседі. Бұл қауіпті. Осыған дейін ескі көпір Шемонайха аудан әкімдігінің балансында болды. Мұнда тек ағымдағы жөндеу жүргізілетін, қалғанына қаражат жетпейді. Биылдан бастап көпір облыстық маңызы бар нысанға айналды. Қазір бюджеттен, облыстық бюджеттен ақша бөлініп, үлкен ауқымды жұмыс өткізіліп жатыр. Жобалық сметалық құжаттама дайындау барысында қазір геологиялық жұмыстар жүргізіліп жатыр, гидрологиялық жұмыстар және техникалық байқау жұмыстары барлық құжаттаманы дайындау үшін керекті жұмыстар атқарылып жатыр. Ескі көпірді қайта жаңғыртуға 200 миллион теңге жұмсалды, бірақ нысанның жағдайы әлі де көңіл көншітпейді. Облыс орталығындағы көлік кептелісін азайту үшін жаңа көпір салынады деп жоспарланып отыр. Жобалық сметалық құжаттама жасалып жатыр. Енді біз оны конкурсты өткіздік. Алматылық Текапроект компаниясы оны ұтып алды. Қазір уақытта осы көпірге жобалық сметалық құжаттар жасалып жатыр. Енді көпірдің оның құны осы жобалық сметалық құжаттаманың
аяқталуына байланысты. Сөкі шамамен енді 10-12 миллиард теңге бөліп болады деп есептеп отырмыз. Жергілікті билік енді көршілес Ресей еліне қатынауға еш кедергі болмайды деп сендірді. Мамандардың есептеуінше жаңа көпірдің құрылысына шамамен 12 миллиард қаржы жұмсалады. Рүстем Қайратұлы, Вячеслав Ветлугин, Жігер Бабақанов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 KZ. Жахан жаңалықтарымен жалғастырайық. Ақыштың орталық аймағында алапат дауыл мен торнадо құрбандарының саны 23-ке жетті. Тағы жүздеген кісі зардап шеккен. Ұйтқыған жел әсіресе Кентукки, Техас, Оклахома және Арканзас штаттарында ойран салуда. Мұнда үйлер бүлініп, инфрақұрылымға айтарлықтай зақым келген. Тағы бірнеше аймақта электр сымдарына зақым келіп, 600 мыңнан астам жарықсыз қалды. Синоптиктер қолайсыз ауа райы әлі бірнеше күн сақталады деді. Қауіп шығыстағы Алабамадан Нью-Йоркке төніп тұр деп ескертті. Папуа жаңа Гвинеяда алапат лай көшкінен опат болғандарды іздестіру жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Естеріңізде болса, түнеугіні Энга провинциясының таулы аймағында 150-ден астам үйді лай басып қалған еді. Біріккен ұлттар ұйымы есебі бойынша одан 670 адам хабар ошарсыз кеткен. Ал жергілікті билік өкілдері табиғи апат 2000-нан астам азаматтың өмірін қиды деген болжам айтады. Өз кезегінде Қызыл Крест ұйымы мұндай алапат лай көшкінде жер сілкінісі себеп болуы мүмкін деп хабарлайды. Йеменді хуситтер үнді мұхитымен Қызыл теңізде кемелерге шабуылдады. Бұл туралы хуситтер әскери өкілі Яхия Сари хабарлады. Йемен қарулы күштері Израиль порттарына жерорта теңізіне бағытталған кез келген кемеге шабуыл жасауды жалғастыра беретін болады деді ол. Шабуылдың салдарынан халықаралық жүк тасымалы қымбаттап барады дейді сарапшы мамандар. Парижде мыңдаған тұрғын Израильдің Газадағы әскери қимылына қарсы наразылық шарасын ұйымдастырды. Шерушілер тараптарды 8 ай бойы жалғасып келе жатқан қақтығысқа нүкте қоюға шақырды. Жергілікті полиция болса алаңға жиналған халықты тарату үшін көзден жас ағызатын газ қолданып, акцияны тоқтатуға күш салды. Бұған дейін Франция президенті Эммануэль Макрон Рафах лагерінде шабуыл жасап, әуе соққысын ұйымдастырған Израильдің әрекетін сынға алған еді. Айта кетейін, Израиль әскерінің әуе соққысынан 45 палестиналық мерт болды. Пакистанда апта балқымнан алды. Елдің мұңсүгінде ауа температурасы 52 градусқа дейін көтерілген. Ыстыққа шыдайалмаған миллиондаған адам салқындатқыш құрылғылар қосып, елдің энергия жүйесіне салмақ түсіріп жатыр. Синоптиктердің айтуынша, аптап ыстық алдағы күндері басылмайды. Керісінше, күн одан сайын қыза түседі деген хабар бар. Осыған байланысты билік өкілдері жергілікті халықты мейлінше абай болуға шақырып жатыр. Шамадан тыс ыстық Үндістанның солтүстік батысында да байқалды. Раджастан штатында сынап бағанасы 46 градусты көрсетіп тұр. Мұндай ыстық әлі бірнеше күнге сақталады дейді мамандар. Естеріңізге сала кетейік, наурыз айынан бері күннің күрт қызуынан Үндістанда 60-тан аса адам көз жұмды. 5 өңірде қауіптің қызыл деңгейі жарияланды. Оңтүстік Кореяның Тегу қаласында өрт сөндіруге арналған заманауи роботтар мен дрондардың халықаралық көрмесі өтті. Бірнеше күн ішінде көрмені 67 мың адам тамашалап үлгерген. Әлемдегі ең ірі көрмелердің бірін Оңтүстік Кореядағы меншікті тілшіміз Владислав Цойда тамашалап қайтты. Өрт сөндірушілерге дрондар көмекке келді. Мұндай ұшқышсыз аппарат шамамен 70 келі болатын өртті түгін 100 метр биіктікке дейін көтере алады. Ал мына роботтарды 50 метр қашықтықтан басқаруға болады. Өрт орындағы жағдайды камера арқылы бақылап, дауыстық бұйрықтарды қашықтан беруге болады. Бұл су өткізбейтін робот және ол адамдарды құтқаруға қабілетті. Біз оны негізінен аллеялар мен өрт сөндірушілер жете алмайтын жерлерде пайдаланамыз. Көп қабатты үйлерде өрт шықса, тұрғындарды арнайы көтергіштердің көмегімен құтқаруға болады. Ол 550 метр биіктікке дейін көтеріліп, 250 келі салмаққа дейінгі екі адамды құтқара алады. Өрт сөндірушінің дулығасына орнатылған мына тепловизор нақты уақытта ақпаратты жібере алады. Бұл өртке қарсы қызметте
жылдам әрекет етуге және адамдарды құтқаруға мүмкіндік береді. Құрылғы 4 сағат бойы қуатсыз жұмыс істей алады, әрі отқа төзімді материалдан жасалған 500 градусқа дейін температураға шыдайды. Өрт болған жердегі кәдімгі камералар өшіріледі, ал бұл камера дулығыға орнатылып, өрт сөндірушінің жолын көруге мүмкіндік береді. Өрт сөндірушілер осы арқылы қараңғы және түтінді бөлмелерді көре алады. Электрокөліктері өрт сөндірушілер үшін жаңа проблемаға айналды. Өйткені өрт автокөлік тұрақта тұрғанда немесе қуаттау кезінде тұтануы мүмкін. Көрмеде электромобильдерді сөндіруге арналған жылжымалы құрылғы ұсынылды. Ол қашықтан басқару пульті арқылы жұмыс істейді. Орман өртін сөндіруге арналған көлікте көрсетілді. Арнаулы техника 2000 литр су сиятын ыдыспен және сорғымен жабдықталған. Көлік соды 300 метрден бір шақырымға дейін жеткізе алады. Жаңа құрал жабдықтарының арқасында оңтүстік Кореяда жылдан жылға өрт дерегі азайып келеді. Былтыр осы елде шамамен 39 мың өрт оқиғасы тіркелген. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 3%-ға аз. Ал тілсіз жаудан қайтыс болғандар саны 17%-ға төмендеген. Владислав Цой, Ольга Лян, 24 кейзет, оңтүстік Корея. Ел жаңалықтарымен жалғастырайық. Ақтөбеде бір күндік емхана жобасы іске қосылғалы 500-ден астам жүкті әйел тексеруден өтті. Жоба сәуір айында басталған, соның нәтижесінде қазір баланың денсаулығына қатысты ақпарат жедел анықталып жатыр. Яғни жүкті әйелдер перинаталдық диагностикалық барлық түрінен өтіп, зерттеулердің нақты қорытындысын алады. Бұндай тексерулер бір аптаға дейін созылатын, қазір бір күнде алуға болады. Ақтөбе елде бір күндік емхана жобасы енгізген үшінші қала. Ультра дыбыстық арқылы біз жаңағы жүрек ақауларын, бас миының ақауларын, тағы да көп ақауларды анықтаймыз да, ал биохимиялық анализ ол деген хромосомалық патологиясы бар ма, дауна деген аурулар бар. Сондайларды анықтау үшін көмек көрсетеді. Іштегі ұрықтың жаңағы зерттеуін жүргізетін көмек ол. 2022 жылы 218 213 онкологиялық пациент динамикалық бақылауда болса, былтырғы саны 5,7%-ға артқан. Оның 56%-дан астамы әйел, ал қатерлі ісіктің таралуы бойынша бірінші орында сүт безі обыры тұр. Бүгін халықаралық әйелдер денсаулығын қорғау күні, қазір елдегі қыз келіншектерді мазалайтын аурулар қандай, ол аурулардың арылудың да жолы қайсы, Зарина Кәп баяндайды. Елде әйелдер арасында қатерлі сікке шалдыққандар саны өршіп тұр. Бірінші орында сүт безі қатерлі сігі болса, одан кейін жатыр мойнымен аналық без обыры тұр. Дертке шалдыққандардың дені 40 пен 50 жас арасында. Мамандардың айтуынша, дер кезінде скринингтен өту қатерлі сіктің алдын алуға көмек. Скринингтен өту тәсілдері немесе жалпы ағзаны толықтай тексерістен өткізу бұл әр адам үшін маңызды. Мамандар осы тексеріс арқылы қандай да бір ауытқу болмаса, қауіп барын анықтап, арнайы емдом жасайды. Бұл қатерлі ауруларды ерте кезеңде анықтауға көмек. 2023 жылы динамикалық бақылауға 218 213 онкологиялық пациент тіркелген. Бұл 2022 жылға қарағанда 5,7%-ға көп. Оның ішінде 43,7% ерлер болса, 56,9% әйелдер. Былтыр 41515 науқастан қатерлі ісік анықталса, оның 12000-нан астамы көз жұмған. Науқастардың 55,6% 18 бен 64 жас аралығындағы еңбекке қабілетті адамдар. Ал сүт без обырына шалдыққандардың ең жасы 23 жаста. Қазіргі кезде адам папилломасы вирусына қарсы вакцинацияны енгізу жөнінде биылғы жылы жұмыс басталып жатыр. Осы Қазақстан Республикасында бұның жаңағы өзектілігі бұл жатыр мойны обыры, бұл онкологиялық ауру, осы аурудың біздің елде өте жоғары көрсеткіште тіркелуі осыған арқау болып отыр. Неге? Өйткені жыл сайын 1900-ден астам адам, әйел адамдар осы ауруға шалдығады, осы жатыр мойны обырына. Ол өте үлкен көрсеткіш. Жыл сайын әлемде жатыр мойны обырынан 300 мыңға жуық әйел көз жұмат, ал республика бойынша 2 мыңға жуық жаңа жағдай тіркеледі. 600-ден астам әйел осы патологиядан қайтыс болады. Жақында үкімет адам папилломасы вирусына қарсы вакцина сатып алуға және Қазақстанда екпе жұмысын жүргізуге 9,7 миллиард теңгеден астам қаржы бөлді. Алдағы уақытта 11 жастағы 175 мыңға жуық қыз баланы вакцинамен қамту көзделген. Зарина Капқалин, Есіпбаев, 24 кейзет.
Тәні саудың жаны сау, ұзақ өмір сүрудің кепілі дене шынықтыру. Өйткені 60-70-ден асқан апаларымыз сымдай тартылып жаттығу залында жүр. Зейнет жасына келіп, спортпен шұғылдана бастаған қариялардың белсенділігі жастардан кем түспейді. Тілшіміздің сюжетіне назар салайық. Созамыз, садақ жасаймыз, созамыз, әдемілік жақсылап қолдамыз тартыңыздар жоғары қарай. Жақсы енді төмен тастаймыз, екі жауын басын қосып, саусақтарымен жұмыс істейміз. Үнділерде йога, қытайларда цигун. Ал біз қазақ гимнастикасы айкүнемен жаттығамыз дейді 63 жастағы астаналық Гүлнар апай. Өз айтуынша, бұл спорт түрі жас кездегі елемеген кем кетігін енді түзеуге көмек. 90 килограмм болған келген кезде осы 21 жылы, қазір бойым бірде 67, салмағым 67 болып тұр. Ең бірінші айкүнеде бел ұмыртқан түзелту. Бел ұмыртқа түзелсе, бәрлік денсаулық орны келеткен. Кейбір апаларын таңғалады, менің бойым өсті, бойым өсті, ол бой өскенде емес, ол ана бел ұмыртқасы қисайып қалған, сол түзеле бастайды. Жаттығу залында 77 жастағы әжеде жүр. Ұршықша еріліп, гимнастиканың жастар жасай алмайтын небір қимылдарын оп-оңай көрсетіп береді. Екі ағайда шпагатқа отырдым дейді өзі. Олар физикалық жаттығулардан бөлек мыйды дамытып, есте сақтау қабілетін жақсарту үшін 9 құмалақ, шахмат ойнап, ағылшын үйреніп те жүр. Осылайша белсенді ұзақ өмір сүрудің салтын қалыптастырған. Жалпы ұлттық статистика бюросының ақпараты бойынша былтыр ел тұрғындарының өмір сүру ұзақтығы 75,9 жас болса, ерлерде бұл көрсеткіш 70,199, ал әйелдерде 79,106 жас екен. Оның растығына көз жеткізгіңіз келсе, жаттығу залына келіңіз. Мөлдір Молдағали, Ерлан Наурызбаев, 24 кейзет. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Әзербайжан президентіне жедел хат жолдады. Ол Ильхам Алиев пен оның халқын ұлттық мереке тәуелсіздік күнімен құттықтады. Әзербайжанның мемлекеттілігі мен халықаралық беделін нығайту ісіндегі таңғаларлық жетістік осы тарихи датаның мән маңызын арттыра түсетінін айтып, екі елдің стратегиялық серіктестігі мен одақтастығы туысқан халықтардың өсіп өркендеуі жолында беки түсетініне сенімді екенін жеткізді. Бүгін Естай Беркімбайұлының туған күні. Асылымызды ардақтаған ел едік деп, әйгілі әнші композитор Естай Беркімбайұлына бір ауыз сөз арнадық. Естайға әлемде жоқ ән салдырған қорлығайын жайында да аз кем айтамыз. Естай ақын қорланға 4 ән арнаған деседі. Өзінің қаралығай қараққаттай, сөзі барақ қағазғай жазған қаттай. Өзіндей құралайдың ойнақта деп, арман не сені құшқан адамы заттай. Естай Беркімбайұлы 1874 жылы Екібастұз ауданына қарасты Ақкөл ауылында дүниеге келген. Әншілік, ақындық өнер анасы Күлипадан дарыпты. Дәстүрлі әнші Ербол Айтпаев сол Естай дүниеге келген Ақкөл ауылының тумасы. Өнер иесі Естайдың мәнер бөлек әнші болғанын айтады. Қазақтың енді бір жан салы мен ақан серісі, қазақ әнін аспанға көтерген тұлғалар ғой, сол кісінің екеуінен де екі қайнардан да сусында пішкен, тояқанып пішкен композитор болғандықтан бұл кісінің әнге ондай жаңалық әкелуі бұл заңдылық сияқты. Одан бөлек жалпы Естайдың шығармашылығында қорланға 3 ән, 4 ән арнады деп атады. Бір мысқал деген әні бар, ол да қорланға арналған. Павлодардың Бұқар Жырау атындағы әдебиет және өнер музейінде Естай Беркімбайұлының шығармашылығына арналған көрме өтіп жатыр. Көрермен назарына әнші сазгердің өмірінен сыр шертетін жәдігерлер қойылған. Біздің қорымызда құнды жәдігерлеріміз Естай туралы бұл кезінде Естайдың өзі кездесіп, өз аузынан естіп, нотаға түсірген бұл Борис Ерзаковичтің жазу ноталары. Бұл ноталарды жаңа айта кеткенде, осы өзімізді қызымыз деген Айшан Әзілхан ағамыз, ол кісі жинақтап, ол кісімен хат алысып, сол жаңағы ақыры ол кісінің өзі жазған қолжазбасымен осы ноталарды берген болатын.
Музей қорында Естайдың дүние, Назғоңыр, Құсни Қорлан әндерінің түп нұсқа ноталар сақталған. Естайдың әндері ерекше сазымен дараланады. Қазақ музыкасының інжу маржанына айналған шоқтығы биік туындылардың бірегейі әлбетте Естайдың Қорланы болып қала береді. Былтыр халық ақыны сазгер әнші Естай Беркімбайұлының 155 жылдық мерейтойы кеңінен тойланды. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, 24 кезет, Павлодар. Теннисшілердің айтулы жарыстарының бірі Ролан-Гаррос Франция ашық біріншілігі басталды. Бүгін жарыс жолына жерлесіміз Елена Рыбакина шығады. Отандық теннисші алғашқы кездесуін бельгиялық Грет Мэнинге қарсы өткізеді. Ал басқа теннисшілердің жай жапсарын әріптесім Әлшер Әлиден білейік. Алматыда халық қаһарманы Сағадат Нұрмағанбетовті еске алуға арналған халықаралық турнир өз мәресіне жетті. Бір аптаға созылған дәстүрлі жарыс биыл да тартысқа толы болды. Әдетте қазақ өзбек боксшылары атой салып жататын. Биылғы турнирге тәжіктер үлкен дайындықпен келген. Күміс пен қоладан бөлек екі алтын алып қайтты. 60 келіге дейінгі салмақта Акмал Убайдов топ жарса, 92 келіге дейін Парвиз Кәрімов чемпион атанды. Сондай-ақ қырғызстандық Омар Ливаза 60,5 келіде жеңіске жетсе, армениялық Накоп Кахан Харугун 67-те олжалы болды. Өзге салмақта қазақ боксшыларының шоқтығы биік болды. Жарыстың өте жоғары деңгейде өткен өзбек жігіттерде мойындап отыр. Қоланы қанаға тұтқан Сахибжан Садикжонов Нұрмағанбетов турнирінде осал боксшы болған жоқ. Қоланың өзі үлкен қиындықпен келді. Келер жылы бұл жарысқа жоғары дайындықпен келіп топ жаруға тырысамын деді. 27-ші рет қорғаныс министрлігі осындай халықаралық жарыс ұйымдастырып отыр. Жарыстың ерекшелігі биыл 7 мемлекет осы біздің жарысқа қатысып отыр. Және де Қазақстан Республикасынан 21 құрама командасы қатысып отыр. Осындай жарыстың арқасында бізде жаңа аттары шығып отыр спортшыларымызға, армия спортшыларымызға жаңа аттары шығып отыр. Елордада боччадан Қазақстан чемпионаты байрағын көтерді. Оған 10 өңір мен 2 қаладан командалар қатысып жатыр. Спорттың бұл түрі мүмкіндігі шектеулі жандардың қимыл қозғалысын дамытуға арналған. Мамандардың айтуынша, соңғы жылдар боччаға қызығушылар көбейген. Ел біріншілігіне былтыр 50 шақты адам қатысса, бұл жолы олардың қатары 90-ға жуықтады. Жарыс ай соңына дейін жалғасады. Боча ойында зейіні тұрақталды. Қолы жақсарды, және деген нақтылықты, дзю лақтыруды, дзю манағы көздеуді үйренді бала деген. Ол деген бізге үлкен жетістік. Және бұл ортаға келгелі, біз дос таптық, орта таптық. Астанада спорт саласының мамандары халықаралық стандарттарға сай алғашқы медициналық көмек көрсету курсынан өтті. Польшадан келген нұсқаушылар қатысушыларға бір апта бойы қауіпсіздік және құтқару жұмыстары жөнінде практикалық сабақтар өткізіп, біліктіліктерін арттыруға көмектесті. Нәтижесінде қазақстандық кәсіби деңгейдегі 8 нұсқаушының 6-уы бірнеше күндік сынақтан өтіп, халықаралық деңгейдегі лицензиясы бар маманға айналды. Енді олардың алдағы уақытта өзге отандастарымызға үйретуге мүмкіндігі бар. Еуропа елдерінде әр 45 секунд сайын бір адам жүрек талмасынан қайтыс болады. Сондай кезде қасындағы азаматтардың осындай кішігірім медициналық білімі болса, 80%-ға дейін аман алып қалуға мүмкіндігі бар. Жер бетінде адам денсаулығынан асқан маңызды еш нәрсе жоқ. Сондықтан мұндай курстарға бейжай қарауға болмайды. Мен өзімен бірге Польшадан 6 нұсқаушы келдім. Олар қазір курс қатысушыларына барынша үйретіп жатыр. Шымкентте көкпардан жастар арасындағы 18-ші ел чемпионат өз мәресіне жетті. Дүбірлі доданың ақтық сынына Түркістан облысы мен Шымкент қаласының көкпаршылары шықты. Жартылай финалда Түркістан облысы Атырау облысының құрамасын 8-3 жеңсе, Шымкент командасы мен Алматы облысы арасындағы ойын 9-3 есебімен аяқталды. Ал көптен күткен финалдық сайыста түркістандықтар жауапсыз 3 салым салып ел чемпион атанды. Айта кетейік, сайысқа әр өңірден 12 команда мен 140-ға жуық шабандоз қатысқан болатын. Жарыстың жалпы жүлде қоры 16 миллион теңгені құрайды. Әлшер Әли, Сая Жеңісқызы, Аружан Шуақбай, 24 кезет.